Assalamu alaikum. Sizler Берекелі Шаңырақ бағдарламасын көріп отырсыздар. Біз дәл қазір оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласындамыз. Аттың басын кино саласына да бұрсақ дейміз. Жастық шақ, майдангерлер, өтелмес борыш, қысқа метражды фильмдерінің режиссері Серік Таласовпен және оның шаңырағымен танысатын боламыз. Жүріңіздер бірге танысайық. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Жақсы сіздеріңіз қалайсыз? Қош келдіңіз. Біз Асыларна ұжымынан Берекелі Шаңырақ бағдарламасымен келіп едік. Мына сіздің шыққан, өзіңіз түсіріп жатқан неше түрлі тәрбиеге мол бейнероликтеріңізді көріп тамашалап жатырмыз, Алла разы болсын. Енді өзіңізбен де толық танысуға келіп едік біз. Өзіңіз қай жақтың тумасысыз? Мен Станция Бадам ауылынан сияқты дүниеге келгем 1986 жылы. Енді ауылдан шыққанбыз. Режиссерлікпен қанша уақыт болды айналысып жатқаныңызға? Бұл мамандыққа келгеніме бір 6 жылдың төңірегі болды, кино саласына көшкеніме осы. Бүгінге дейін бірнеше фильмді түсіріп тастадым. Мен осыған дейін тек қана қысқа метражды фильмді түсіргенмін. Бүгін міне алғашқы толық метражды фильм түсіріп жатырмын. Қасына сол киноның соңғы сөмкілерінің бір дайындығы болып жатыр қазір. Бәрекелді. Сіз әртістерді өзіңіз таңдайсыз ба? Әрине, әртістерді өзім таңдаймын. Бұл енді әртістер бұл фильмде толық метражды болған екен 50-60 актер бар. Соның бір бөлігі ғана бұл. Жалпы бұлардың бүгінгі сөмкісі бұған дейін жалпы атақты актерлардың бар түсіп кетті. Енді бұл соңғы сөмкілерді осы қыздардың сөмкісі қалды. Елді қалыпты тағы да бір қандай жаңалықтармен қуантасыз? Мен енді қазіргі дәл қазір толық метражды фильм түсіріп отырмын. Мынау мен осыған дейін тек қана қысқа метражды фильмді түсіргем. Мен жалпы алға қойған мақсатым мынау көбінесе тәрбиелік кинолар түсірілу. Соны енді жұртқа тәрбиені тарату үшін адам өзі де тәрбие болу керек шығар. Сіз қандай адамсыз жалпы өмірде? Енді әрине тәрбие бірінші ол мен ата анама берген тәрбиесінің арқасы деп ойлаймын. Енді жалпы оғына қазір үйде ата-анам бар, солармен шаңырақты отырып әңгілесек ол туралы. Сіздерден енді кішкене күте тұрсаңыздар, мен қазір жұмыстық соңына келіп қалдым да кішкене. Кедергі жасамаймыз ғой, біз мына жерде жоқ, тұра берсеңіздер болады. Рұқсат. Болды. Онда кино көзге жылтырақ көрінгенімен кадр сыртындағы қара жұмысы қаншама. Әртістің тілін тауып, әр қимылын реттеп, әр сөзін әспеттеп тұратын киноның жүрегі кинорежиссер. Әрине, ол жүрек таза болса ғана таза дүниелер шығатыны анық. Қаражатына қалтасын емес, қара жұмысына арқасын тосқан режиссер Серік Таласов. Қолдағы барыммен қоғамдағы кейбір жағдайды реттеп отыруға үлес қоссам дейді. Мүмкіндігін тәрбие мен өнеге жолында пайдаға сырған азаматтың шаңырағына жол тартып, бұлағының бастауын көруге бел шештік. Ассаламу алейкум. Жігіт. Шүкір Аллаға, жақсы. Өздеріңіз қалайсыздар, аман есен ба? Бала шаға немере өсіп жатыр ма ата? Менің әкем есімі Төребек. Менің інім Мейіржан есімі. Менің анам есім Бибісара. Және келіншегім Гүлбану. Ну, қызым, үлкен қызым есімі Айлин. Біз Асыларна ұжымынан Берекелі Шаңырақтан келдік ата. Мынау Серік Талас ұлдарыңызды еңбек еленіп халық таниды ғой қазір. Сол осы кісінің ата анасын қолына алайық деп толығырақ танысайық деп келдік. Рахмет, жолдарыңыз ойлай берсін. Бәрекелді, рахмет. Бәрекелді. Төрлетіңіздер. Қадірменді қонақтар, төрлетіңіздер. Бәрекелді, рахмет. Жоға шығыңыздар. Жүріңіз. Ал ата шаңырағыңызға келдік. Мынау Серікті ұлдарыңыз себеп болып отбасыларыңызбен танысудың сәт түскен екен. Енді алдымен өздеріңізден бастасақ, шаңырақ әулет қалай пайда болды? Басына айтсаңыз. Біз орта жүздің ішіндегі қоңырат қоңырашында тоқ болады, оның ішінде тойды атасынан тарағанбыз. Мен ағайынды екеумін. Үлкен ағамыздан 6 бала бар, 6 шаңырақ. Мен өзімнен де Құдайдың берген 4 қыз 2 баласы бар. Бәрін оқыттым, өзім оқи алмадым уақытында. Анамыз қарт болды, жұмысқа ерте кірістім 16 жасынан. Содан енді Құдай мынау бала шаға несіп етсе, Алланың арқасы шығар. Анамның осы еткен еңбегі жеміс шығар. Осындай дәрежеге жетіп, мінекей балдарым бәрі
үлгілі семья алған келіндеріме рахмет. Еккен үрдің қызында жарып атырып отыр екеумізді. Қанша ұлыңыз, қанша қызыңыз бар? Төрт қыз екі бала бар. Төрт қыз екі бала. Бәрі оқыды, бәрі білімді, бәрі жұмысында бүгін. Бүгін былайша бүгін болғанда келер еді, қызмет таба. Жалпы өзіңіз отбасын қалыптастырдыңыз ғой. Менің қандай ұрпақ тарасы деп армандадыңыз? Мысалы, біреулер балам инженер болса дейді, біреу балам дәрігер болса дейді. Сіз ол қыздарыңыздың кім болғанын қаладыңыз? Өздерін қалауымен түсті ғой. Түркістандағы Қожа Ахмет Ясауи мешітінің университетінің журналистика факультетін бітірді. Кейін қызым налоговиді бітірді. Ана қызым бухгалтері мынау Ордабасы ауданындағы құс фабрикасының бухгалтері, материалдың бухгалтері. Өзіңіз не қызметпен айналыстыңыз? Өзім ауыл шаруашылығында 40 жыл трактор айдадым. Трактор айдадыңыз. Кәсімзат комбайн жерде қалған жоқ менен. Енді соны қатырғаны көрейіп отырмыз. Сол кезде енді жоқшылық талай басыңыздан өтті ғой енді? Өтті ғой. Бірақ енді қазір күніңізге шүкір етесіз бе? О, мен таба. Олай ол пәндерің басын самасы өгінді. Қазіргі біздің еліміздің жағдайымен сол кездегі елдің жағдайын қалай салыстыруға болады? Мысалы, сіз бұл заманнан артық не таптыңыз? Не көрдіңіз? Бұл заманда енді ол жоқшылық заман, ол тоқшылық заман ғой. Қазіргі ешкімнің арманы болмайтын шығар өзі. Мен ойлауымша. Не үйретесіз ұлдарыңызға, қыздарыңызға? Қыздарыма сабырлы болуына, үлкен жай еңбегіне адал болуына, біреудің жымқырмасын, біреудің қамқырмасын. Адал еңбек, адал сіңеді. Біреуді алғанмен ертең көз жасына қаласың. Ұзаққа бармайды. Сол үшін адал еңбек. Өзім адал еңбек еттім, рахатын көріп отырмын. Қыздарыма да, балдарыма сол. Біреудің шекесін шертпеймін, балдарыма айтам да, таяқ жеп төбе. Төбелеп-төбелеп жүрді, таяқ жеп сайда жүрдейм. Мына балдарым сүйіп өсірдім, қазір семьяны жағдай. Енді бұлар ішінен шықпайды енді ондай бұзықтық. Жас шақта сүйіп өсірдім да. Енді сол замандарда жүріп, апамызды қалай таңдадыңыз? Өзіміз қой қырғып жүріп, қойдан алдық. Қырқын аяқты алып қалса, соң көйін шешем қарт. Соғыз жағдайын біреуде мына ауылда Қалаш деген жер бар, арысын бірінші станса. Сонда қыздар ең артында жүреді, ашып беліне шашып түсіреді жерге. Қазақ нағыз қызы ғой. Ай, мен осы шешем алайық осы осы. Келешегі бар ғой дедім. Олай мен маңайым жазған екен, рахмет. Онда ата-анасын рахмет өсіріп өндіріп маған берді. Біреу пәлен деп алдыма келген жоқ. Ол барған жер бағын ашын деді. Құдай шүкір мен. Демек өзіңіз таңдадыңыз? Өзім таңдадым, сонша қызың ішінен. Апа, жаңа атамыз айтып жатыр. Жарыма ризамын, көңілім толды, өзім таңдадым деп. Енді өз келіндеріңізге көңіліңіз қалай сіздің? Тамағымыз дайын, шайымыз дайын, бізге не керек? Осы бала шағамыздың рахатын көріп отырмыз. Енді Аллаға шүкір деп айтайық. Сол кезде біз атамыз жоқшылықта жүрген кезде сабыр еттіңіз ғой, ә? Сабыр еттік. Қазіргі жастар құсап тұра қашқан жоқпыз. Төрт қызға тәрбие беру қиындау болды ма? Екі келінді тәрбиелеу қиын болды ма өзі? Екі келінге қиналған жоқпын. Олар өздері тәрбиелеп алып келді. Екеуі өз тірліктерін өздері алып кетті. Енді қыздар енді өздерімен өздері өсірдік. 5-6-шыға шейін өзім сабақты, өзім үйден үйретіп, жақсылап, бәрі жақсы оқыды. Ол кезде бір ақша беруші еді, ақша алып оқыды. Бәрі жақсы оқыды, оқып кетті. Өз арбаларын өздері сүйретіп атыр. Серік ұлыңыздың балалық шағы жайлы айтсаңыз да? Балалық шағын айтқанда, Серігім кішкентайынан өзі маған бауырмашыл болды. Ана басқа балдардан көрі бұл еркетай болды, өзім қасымнан қалмады. Тоқма тоқсам, тоқмам сүйретіп, бүйтіп-бүйтіп, титтай тілі жоқ көзде. Серік кеттік, мен тоқмамды әкелдесең, жемдерін бүйтіп-бүйтіп біз. Әйтеуір түгелдеп жемімді әкеліп, арқама мініп алатын. Сөйтіп сәсет үйіне барып, тоқма тоқып отырамыз. Сонда сәсеттерім таң қалатын. Ле, апай, сіздің балаңыз тыныш дейді. Біздің балдарымыз мынаны болса әлдеге жан талқанын шығарып жіберер еді дейді. Бала шағам әйтеуір тәрбиелі болды, ештеңкені бұзған жоқ, ештеңкені бүлдірген жоқ. Өз еңбектерімен, өз талаптарыменен жүріп атыр. Енді режиссер деген халық өзі көп ойланатын, көп армандайтын, қиялдайтын. Бір компьютерге жабысып, бұл бір сәсетіміздің компьютері бар, түн баласына соның шықпайтын сол үйден. Әйтеуір сол кейін жұманды көрді, әйтеуір сонымен режиссерға ауысып кетті.
тәрбиелеріңіздің арқасы шығар. Бүгінде міне ұлдарыңыз өсіп-өніп, елге танылып, жақсы дүниесін таратып жатыр. Енді біздің келген себебіміз де сол еді. Өйткені мына жұрттың бәрін тәрбиеге, жақсы нәрсеге шақырғанда мүмкін өзінің үйінде де бір көрген нәрсесі аз емес шығар деп. Енді сіздерді көріп көңіліміз тойып отыр. Аллаға шүкір деп айтайық. Құдай шаңырақтарыңызға береке берсін, несібелеріңіз арта берсін. Елге деген үлесін жазушы жазбасымен, ақын өлеңімен, ғалым білімімен жеткізеді. Серік Төлебекұлы да сол іспеттес. Жанына жақын дүние тапса, елге ой салатын бейнелерді жарыққа шығаруға күшін салады. Әрекетіне берекетін Алладан күтеді. Үйдің берекесін, ұлдың санасын, қыздың арын оятатын дүние жақсы емес пе? Осыған үлесім тисе, рухани күш аламын дейді бауырымыз. Секе мынау қазір мысалы неше түрлі арзан дүниелерді түсіріп, рейтинг жоғарылатып алу оңай нәрсе болып қалды қазір. Қолда қажетті керекті заттардың бәрі бар. Бірақ енді неге сіздің роликтеріңіз сондай бір тәрбиелі жолда, өнегелі жолда, болмаса өзіңіздің бағытыңыз сондай ма? Неге десеңіз, мен өзіме осындай өзім бір көрерменнің көңілінен шығып, көрермен сол әйтеуір дұрыс жолға түсіп, неғылсам мен рухани күш аламын өзіме. Өзіме айтып, көрермен шын ықыласын білдіріп, бағанадай бір өз бір жақсы пікірлер айтып жатады ғой. Маған ол ақшадан көрі маған сол пайдалы. Өзіме көп әсер аламын. Өйткені мен де негізі түсіре аламын, ана комедия болсын, басқа да тақырыптарда түсіремін, бірақ менің көңілім тек қана осындай адамдарға бір ой салатын, бағанадай бір қалай айтсам екен, бұл көп уақытта әңгіме болып жүретін осындай фильмді көрдің бе деп халық арасында жүрсе, мен сондай нәрселерді қалаймын өзім. Өйткені қазір бізде кинолар көп қой, бағанада көбісі әрине қаражат керек, біріншіден ол әйтеуір құдай неғылса өз берекесін берсе өзі бір болар. Әйтеуір аллаға шүкір осы күнге жетіп отыр қой еңбектің арқасында. Бағанағыдай көбісі бағанағыдай түсіріп жатыр, комедия болсын, айтар ойы әзілдері бағанағыдай қысқа да. Оны көрермен бір көреді, екінші мәрте ол фильм сол уақытта өшеді. Ал менің түсіріп отқан әр туындыларым бір жыл болсын, екі жыл болсын әйтеуір халық арасында жақсы пікірде жүр. Болашақта да осындай тәрбиеліктер, фильмдер түсіре беремін. Енді мынау халықтың арасында кең таралғаны және біраз сұхбатқа жаңағы ұйтқы болған Өтелмес борыш деген фильміңіз бар ғой. Ішінде ананың қадірі жайды бейнебаян еді. Сол өзіңіздің анаңызға қалай құрмет көрсетесіз, болмаса сіздің Өтелмес борышқа өміріңізден алған кадрлар бар ма? Енді Өтелмес борыштың маған енді ол менің өміріме ұқсайды деп айта алмаймын. Өйткені ол менің жанұям мүлдем басқаша. Анам оны мен реніштім деп ойламаймын. Өйткені мен әрқашан бірінші очередь мен анама жағдайын қал жағдайын ойлаймын. Соны ренжітіп қоймайын деп. Сондықтан ол мен жалпы ол менің өзімнің өмірімді алдым деп біреудің өмірін алдым деп айта алмаймын. Ол мен маған бір кісінің, Серік Қалиев деген кісінің осындай сценарийім бар деп берді. Сосын ол кісінің сценарийі маған кішкене жалпы идеясы ұнады да. Сосын мен өзім режиссерлік жолмен өзім бұрмалап фильмді сәл басқа жағып түсірдім. Жалпы көрерменнің көңілінен шықты. Аға, тоқтай тұршы! Ата-ананың қадіріне жетпеген баладан не күтуге болады? Жұмақтың кілті аналардың аяғының астында екенін есіңнен шығарма. Өтелмес борыш қысқаметражды фильмі бір ғана оқиға болғанымен көп ұғымның жиынтығы. Ананың балаға сағынышы, ұлының анаға құрметі, келіннің енеге көңілі байлық пен бақыттың айырмасы. Мейірімді кешірімді ананың кейпі келімет бейнеленген және ұл мен қыздың жетістігі ананың еткен дұғасымен болатынына көрсетілген. Ата-анасын шаңырағынан алыстатып, қариясын қарттар үйіне тастайтын жандарға үлкен үлгі беріп, санасын оятардай сюжет. Қазір Өтелмес борышыңызды көрдік. Қазір жанұя деген кино түсіріп жатырмын дедіңіз, иә? Енді өзіңіз түсірген нәрседен үлгі аласыз ба? Мысалы, кейбір керемет оқиғаларды түсіріп жүріп, соны үйде де жасасам,
үйіме де осындай тәрбие берсем деген сияқты. Бола ма? Әрине ол бір енді ол кинодағыдай бәрін толық ондай істеймін деп айта алмаймын. Үйкен ол мен кино-кино деп жүрген кезде өзім үйге де келмей қалатын күндер болады. Сонда айтып әкешіме рахмет. Осында мен орнын білдірмей, әйеліме рахмет айтып, балама мен жоқ кезде айтып, қызыма тәрбие беріп тұрс. Екі атай өсіріп отыр айтып, жақсы. Бірақ енді ол фильм түсіру оңай емес қой, ол көрермен бір сағатта көреді де бітіре салады. А бірақ мен оны айлап түсірем. Айлап монтаждаймын, оның бәрі ол былай қарапсаңыз ол көрерменнің көңілінен шығу оңай емес те қазір. Сол сіздің түсірген роликтеріңізді көріп, баласы тура жолға түсіп, болмаса бір тәрбиеге ілініп, алғыс айтып жатқан адамдар болды ма? Әсер етті. Көп осы фильм, мен түсірген фильмдерден кейін көп пікірлер келіп, достарым айтады, менің өмірімді ұрлап алғансың ба деп. Мысалы, бір досым келді да, осы Жомарт деген досым бар, ол досым келіп, Серік, анау сенің ана фильмді көріп болып, өзінің апасына бір жыл бармапты ауылына. Бір жыл бармағанда сол фильмді көрген күні, сол күн кетіп қапты ауылына. Барып, екі-үш күн болып, анасының жағдайын сұрап, мысалы, ол фильмнен әсер алып барды да. Сонан кейін мен екі жылдан кейін мен Жастық шақ деген фильм түсірдім. Арада тағы фильмдер бар. Сосын Жастық шақтың ішінде мынандай бір тақырып бар. Бала шағыңа уақыт бөл деген сондай бір кішкентай қыз әкесіне бағана бір сағат уақытын бөлшіп сондай бір ақша жинап жүріп сондай бір тәрбиелік бір ролигім бар. Ол роликпен былтыр мен 2015 жылы республикадан бас жүлдені жеңіп алдым. Сол роликті де бағана досым көріп тағы звондайды. Өйткені мен оның бір байқайтыным, әрқашан телефонында баласы болып, әке қашан келесің, киімдер алып келеші деп жүретін. Бағана роликті көріп, қасымда отқан, роликті көріп қарасам досым жоқ та. Сөйтіп бір кезде, қақтасың десе, мен үйде отырмын дейді. Сөйтсем, ол да мысалы, ол мен жанымда жүрген адамдардың сондай бір әсер алып жатқанын байқаймын да. Енді мен жалпы көрермендердің, өйткені мен интернет желісінде қарап отырсаң, астында пікірлер жазып жатады. Өте жақсы пікірлер, ол әр пікірлері мен маған күш қуат береді да. Енді жалпы былай айтқанда, біреуге бір ақшалай көмек бермесе де, дұрыс пікір бағана фильмге жақсы ойларын жеткізіп жатса, ол бізге күш қуат береді да. Сонан кейін ары қарай біз жұмыс істей береміз. Маған көп жерде бір көп адамдар айтады, біріншіден сен жас режиссерлер бірінші мәрте көріп отырсың, екінші мәрте көріп отырсың деп айтады. Өйткені мен жаным өзім нем спорт жасаймын. Мен жұртқа таза дүние беру үшін өзім таза болу керек бірінші. Өйткені өзің істеп жатқан дүниең тәрбиелік болғанмен, өзің былай тәрбиесіз бала болғанмен ол не пайда? Бірінші біреуге ақыл айтпас бұрын өзіңді түзе дейді ғой. Сондықтан да мен өзім салмақты, сабырлы болғаннан кейін кішкене туындыларымда сондай айтар ойы. Жалпы былай бір атақты режиссер айтып кеткен ғой, клип это мини кино дейді ғой. Осы қысқа клиптің өзі бір қысқа кино дейді да негізі. Сондықтан да бізде қазір қазақта кинолар өте көп шығып жатыр ғой қазір. Мен жалпы жаман кино деп айта алмаймын, бірақ бізде көбісі фестивальге арнап түсіреді. Ол фестивальге арнап түсірілген фильм ол жалпы қазақты жамандап түсіреді да. Жат нәрселерін жаманын көрсетіп, қазір біздің қазақтың жағдайы жалпы баяғыдай емес. Қазір дамыған, мысалы, елбасымызға рахмет, мысалы, мен өзім көңілімнен шығады қазір. Сондықтан да қазір біз қазақтың ләжі болса, жақсы жағын көрсету керекпіз. Енді қарап тұрсаң, әр адамның өмірі бір кино. Сосын интернет желісінде отырамын, сол кездер бір неше түрлі суреттер көремін, жақсы-жақсы. Сол суреттердің өзінің әрқайсысын алып, мен өзімше бір сценарий жазып жүрмін. Енді болашақта енді аман болсақ, енді мен неше түрлі кинолар, мықты кинолар шығарамын деп ойлаймын. Үш айдан асты, екеуінің де хатқа бар жоқ. Қос құлынымнан айырылып, қанатымнан қайырылдым ау. Жә, балды жетер енді. Жамандық шақырмай тияна көз жасымды. Кетсе, ел қорғауға кетті. Майданға кеткен жалғыз біздің балдар емес қой. Осы ауылдан 45 шақты адам кеткен жоқ па? Болды. Болды, енді жыламаймын. Моншақ шешейдің жалғыз баласынан қара қағаз келіпті. Қайғыдан бүк түсіп, зар илеп қалды ғой. Шала енді қайтсын. Қатардан жоңды. Жасың нешеде? 18-де жолдас командир.
Қатал тағдыр жас баланы отқа да оққа да тығып. Иә. Отан бәрімізге бір жол достығымдар. Ел қорғау бәріміздің міндетіміз. Жарайсың. Олай болса сарбаздар, алдымыздағы парызымызды орындайық. Құп болады. Рахмет балам. Радист. 25 минуттық фильммен бүкіл соғысты көз алдыңа келіп, сол жылдарда елдің шеккен қасіретін көрсетеді. Және ел басына күн туғанда жерге қарап отырмай атқа қонған жастардың өжеттігін, қайсар жандардың ерлігін де көрсеткен майдангерлер фильмі. Адал достық, көңілдің тазалығы да толық берілген. Жарыңыздың жасап жатқан тірлігі оңай нәрсе емес қой енді. Кез келген тұлғаның артында әйел тұрады дейді. Сіз қаншалықты ықпал етесіз, қаншалықты жәрдем жасайсыз, сөзбен болсын. Өнер адамы бұл кісілер негізінен сыртта, көбінесе сыртта болады ол, біз енді үйде бала шағасына қарап, садикке апаратын бар, кішкентайымыз ауырып қалса больницаға апаратын болсақ, көбінесе өзіміз апарып әкеліп бұл кісіге мешать жасамайық деп өзіміз апарып әкеле береміз. Осы последний түсірген толық метражды жанұя фильмін түсірген кезде Алматыдан келген, осы жан жақтан келген актерларды біреуге әкеліп сол үйде жатқызған кезде сол үйге тамақтарын істеп беріп солай жәрдеміз көрсеттік. Енді режиссердің жары болу қиын ба, қызық па? Режиссердің жары болу әрі қызықты, әрі қиын, өйткені сол жұмысында монтажын жасайды. Сөмкі, түнгі сөмкі болатын кезі болады. Енді қиыншылық кездер сол, қызықты кездер. Енді әр киносын түсірген сайын басқа да атақта әншісі бар, әртісі бар, солармен танысасын. Күйеңіз түзді кезде көбінесе үйде енеңізбен қаласыз қой енді? Ара қатынастарыңыз қандай? Енем енді Аллаға мыңда бір шүкір, өзімнің анамнан кем емес. Мен осы шаңыраққа келгелі енемнің өзі айтып отырады, мен балам ол бала шағасының қасына отыруға, оларға қарауға уақытсы жоқ. Сондықтан оны немерем ауырса да балам орнын жоқтатпай өзім бірге апарам. Бағана садик болсын, больницасы болсын, маған өзім анамнан мысалы кейбір үйренбеген жерлерімді осы енемнен. Осы шаңыраққа келіп көп нәрсені үйрендім. Тоқма тоқиды өзі, барлық немересін аяқ жылы жүрсін деп тоқмасынан пайпағын тоқып, жилеткасын тоқып береді. Жақсы енеміз. Енді біз деген әйел, еркек түзде әйел көбінесе үйде ғой, сондықтан Алланың берген баласына үйде тәрбие беріп қарап отсақ, сол біздің міндетіміз. Түсіріп жатқан кинолары жарыңыздың табиғатын көрсете ма кәдімгідей? Ол өзіне жақын нәрсе болмаса, ол кісі түсірмейді. Сіздің берген сценарийіңіз ұнамаса, оны өзгертіп, өзін жүрегіне жақын қылып, былай түсірсе қалай болады деп, ол барынша өзгертіп, өзіне жақын қылып, өзінің идеясын қосып, солай түсіреді. Кейіннен міне енді Алланың берген бір сыйы болсын, күш-қуатының арқасында жақсы дүниелер шығып жатыр, оған халық та өз бағасын беріп жатыр, барлығы тәрбиелік мәні зор деп көрген адамның бәрі ешқандай жаман пікір айтпаған. Профессионалдық жағынан болсын, тәрбиелік жағынан болсын, көрген адам барлығын ұнап жатыр. Өзі де соған сай кісі деп ойлаймын. Қонақ көп келе ма үйге? Қонақ көп келеді. Қонақ әйтеуір қонақтан айырмасын дейді ғой үйді. Қонақ келсе құт келеді, берекелі болады. Жоқшылыққа сабыр, тоқшылыққа тәуіп еткен таласұлы Төлебек ағамыздың тағдырымен таласып құрған шаңырағын көзбен көріп көңіліміз тойды. Тәрбиелеген ұлдары алғанын елге беріп, қалғанын үйге бөліп, еңбек етіп жүргеніне разы болдық. Ұядан көргенді ұшқанда серік еткен серік бауырымыздың өнегелі еңбектері өміршең болсын дейміз.